Армысыздар, назарларыңызға сайлаушылардың дауыс беруге келуі туралы кезекті ақпаратты ұсынамыз. Орталық сайлау комиссиясына, өңірлердегі сайлау комиссияларының келіп түскен ақпаратқа сәйкес, бүгін сағат 14:00-дегі жағдай бойынша тізімге енгізілген сайлаушылардың 46,184% сайлау бюллетендерін алды. Олардың ішінде Абай облысы бойынша 52,128%. Ақмола облысы бойынша 52,112%. Ақтөбе облысы бойынша 51,128%. Алматы облысы бойынша 52,113%. Атырау облысы бойынша 36,115%. Батыс Қазақстан облысы бойынша 55,114%. Жамбыл облысы бойынша 58,132%. Жетісу облысы бойынша 52,141%. Қарағанды облысы бойынша 56,197%. Қостанай облысы бойынша 62,136%. Қызылорда облысы бойынша 54,131%. Маңғыстау облысы бойынша 49,118%. Павлодар облысы бойынша 51,124%. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 49,168%. Түркістан облысы бойынша 48,137%. Ұлытау облысы бойынша 52,129%. Шығыс Қазақстан облысы бойынша 58,169%. Астана қаласы бойынша 33,165%. Алматы қаласы бойынша 15,138%. Және Шымкент қаласы бойынша 35,161%. Сайлаушылардың сайлау учаскелеріне келуі туралы келесі ақпарат жергілікті уақыт бойынша сағат 16:00-де ұсынылатын болады. Назарларыңызға рахмет. Представляем вашему вниманию очередное сообщение о явке избирателей на голосование. Согласно информации, поступившей в Центральную избирательную комиссию из избирательных комиссий регионов, сегодня по состоянию на 14 часов избирательные бюллетени получили 46,84% избирателей, включенных в списки. В том числе по области Абай 52,28%, по Акмолинской области 52,12%, по Актюбинской области 51,28%, по Алматинской области 52,13%, по Атырауской области 36,15%, по Западно-Казахстанской области 55,14%, по Жамбыльской области 58,32%, по области Читысу 52,41%, по Карагандинской области 56,97%, по Костанайской области 62,36%, по Кызылординской области 54,31%, по Мангыстауской области 49,18%, по Павлодарской области 51,24%, по Северо-Казахстанской области 49,68%, по Туркестанской области 48,37%, по области Улытау 52,29%, по Восточно-Казахстанской области 58,69%, по городу Астана 33,65%, по городу Алматы 15,38%, по городу Шымкент 35,61%. Дальнейшая информация о явке избирателей на участке для голосования будет представлена в 16 часов по местному времени. Благодарим за внимание.